Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Елімізде орнаған диктатураны, жемқорлықты қалай тоқтатамыз? Демократияға қалай қол жеткіземіз? Жеткізу мүмкін бе? Қазіргі жағдайда халықтың сөзі билікке мүлдем батпайды. Билік өз деген жасайды. Халықты Назарбаевты кетірсек, орнына дәл сондай диктатор келеді деген қорқыныш мазалайды. Ондай жағдай қайталанбас үшін не жасауымыз керек? Әрине, ол халыққа тиімді демократия орнатуымызға қадам бастыратын саяси реформалар. Ол реформалар Қазақстан демократиялық таңдауы бағдарламасында көрсетілген. Бағдарламаларды шолып өтейік. Бірінші және басты қадам. Ол президент лауазымын жою. Қазіргі таңда министрден бастап, әкімге дейін президент тағайындайды. Яғни барлық басты тағайындаулар президентке бір адамға ғана тәуелді. Және үкімет президент алдында жауап береді. Қазақстан демократиялық таңдауының бағдарламасы бойынша президент лауазымын жойып, министрлерді, премьер-министрді, үкіметті парламент тағайындайтындай етіп, сонда барлығы бір адамға ғана емес, үлкен бір парламентке тәуелді болады. Парламенттік басқару жүйесі мысалға Германия, Италия, Греция, Израиль сияқты дамыған елдерде қалыптасқан. Екінші қадам ол бір палаталық мықты парламенттік басқару жүйесін орнату. Қазіргі таңда бізде екі палаталық парламент. Сенат және мәжіліс. Саны бар, сапасы жоқ. Парламенттік басқару жүйесінде үкімет парламент алдында жауап береді. Ал қазір үкімет президент алдында ғана жауап береді. Парламент халық сайлаған депутаттар мен партиядан құралады. Парламентте 100-ден 400-ге дейін депутаттар болуы мүмкін. Сол 100-400 депутат алдында жауап беретін үкіметтің жауапкершілігі де талпынысы да ұлғаяды. Өзіңіз салыстырып көріңізші, бір адамның алдында жауап берумен 100-400 адамның алдында жауап береді. Бір адамға жағымпазданып, мақтап құтылып кетіп жатады. Ал 100-400 адамның алдында солай жасап көріңіз. Бірі қабылдайды, бірі қабылдамайды. Үшінші келесі қадам ол әкімдердің барлық деңгейлерде сайлау арқылы тағайындалу. Қазіргі таңда әкімдерді билік өзі тағайындайды. Әрине, осыдан әкім өзін тағайындаған адамға тәуелді және соның алдында жауапты болады. Ал халыққа тәуелді және халық алдында жауапты болу үшін әкімдерді халық өздері сайлауы керек. Сонда ғана халықтың сөзі өтетін болады. Әрине, әкімдерді сайланбалы ету реформасы ол жеткіліксіз. Осы реформаға қоса жергілікті мәслихат депутаттарының құқығы мен өкілеттілігін кеңейтуіміз қажет. Неге десеңіз, қазіргі жағдаймен салыстырсақ, мәслихат депутаттарының құқықтары мен өкілеттіліктері шектеулі. Олар ештеңе шешпейді десе де болады. Тіпті халық өздерінің жергілікті депутаттарын білмейді де. Болашақта өзгерістер орнаған кезде депутаттар арасында да үлкен бәсеке болады. Өйткені олардың шынайы жұмыс жасауына жол ашылады. Ал олардың жұмысын халық бағалайтын болады. Ұнамаған мәслихат депутаты мен әкімін халық келесі жолы сайламайды. Халыққа жағуға тырысқан әкім өз жұмысын халық пайдасына орындауға тырысады. Төртінші қадам ол билік үш басты жүйеге негізделеді. Ол заң шығарушы, орындаушы және сот жүйесі. Демократия жүзеге асуы үшін осы үш жүйе бір-бірінен тәуелсіз болуы тиіс. Сондықтан сот және прокуратура жүйесін тәуелсіз ету ол сөзсіз жасалатын реформа. Сот төрағалары мен прокурорларды президент тағайындамауы керек. Ол президентке емес, заңға тәуелді болуы тиіс. Сонда ғана әділ шешімдер қабылданатын болады. Бесінші қадам. Қазіргі таңда партия құру үшін 40 мыңнан кем емес мүшесі болуы керек. Оған қоса әр өңірде партияның өкілділігі болуы қажет. Осындай қатаң шарттар кез келген адамдар партия құралмас үшін әдейі жасалған. Қазақстан демократиялық таңдауы билікке келген кезде 40 мың емес партияны құру шарттары жеңілдететін боламыз. Партия құру үшін 3 адамда жеткілікті болатындай етеміз. Сонда партия саны көбейіп, нағыз саяси бәсекелес туады. Бәсекелестік бар жерде даму бар. Өйткені бәсекеге түскендер өзінің тиімді екенін көрсету үшін әрекет етеді, жұмыс жасайды. Ал қазір бізде қалай? Нұр Отан жалғыз билік етіп отырған партия. Халықтың мұңына бәрібір. Оларға бәсекелесетін партия жоқ. Партияларды 40 мыңнан адам жиналса да тіркемейді. Тек өзінің жасанды партияларын ғана тіркейді. Оның өзі Нұр Отаннан асып кете алмайды.
соларға тәуелді. Бәсекелестіктің жоқтығының нәтижесін сіздер күнделікті өмірде көріп жүрсіздер. Алтыншы қадам. Бізде қазіргі таңда тәуелсіз кәсіподақтар жоқ. Барлығы билікке тәуелді. Немесе Назарбаев еленген компаниялардың өздеріне тәуелді. Олар қарапайым жұмысшының құқығын емес, компаниялар мүддесін қорғайды. Бұл әрине билік жүйесінің осалдығының, заңдарының жұмыс жасамауы салдарынан. Барлық мәселелер тек қоңырау арқылы, және Назарбаев отбасының компаниялары. Немесе шалдың сүйікті Қытай компанияларының мүддесі мен пайдасына шешіледі. Жетінші қадам. Әлемде бұқаралық ақпарат құралын, қысқаша айтқанда бақ, СМИ деп жатамыз ғой. Биліктің төртінші бір бөлігі деп бекер айтпаған. Неге десеңіз, СМИ ықпал ету көлемі үлкен. Ал СМИ билік жүйесінің бір бөлігі болғандықтан ол да тәуелсіз болуға жет. Мемлекеттік бақ деген ұғым мүлден болмауы тиіс. Қазіргі таңда еліміздегі барлық бақ Назарбаев отбасына тәуелді. Сондықтан олардан шындықты естімейміз. Еліміздегі бақ өкілдерін қудалауға жол беріп отырған жала жабу, ар намысын таптау мен байланысты қылмыстық баптарын әкімшілік кодексіне ауыстыру керек. Осы баптар журналистердің шындық жазуына кедергі болып отырған себептердің бірі. Сондықтан бақ өкілдері болашақта жемқорлықпен күресте нәтиже болсын десек, олардың осы баптар арқылы қудалануына жол бермеуіміз үшін бұл реформа өте маңызды. 8-ші қадам. Сайлау реформасына түпкілікті өзгерістер енгізіп, сайлау жүйесін ашық әрі әділ ету. Реформалар адам құқығын шектемеу заңдылығына негізделген болуы тиіс. 9-ші қадам. Митинг, шеру, пикет, яғни халық өзінің наразылығы мен келіспеушілігін білдіру әрекеттері. Ол билікке әсер ету құралы болып табылады. Халық биліктен рұқсат сұрауы керек деген қалыптасқан ұғым мүлдем түйсікке жанаспайтын, өзіне өзі қарама-қайшы ұғым. Әрине, кез келген билік өзінің жасап жатқан саясатына байланысты наразылық пен келіспеушілікті тыңдағысы келмейді. Сондықтан қазіргі таңдағыдай митингілерге шектеу орналмас үшін заң жүзінде Қазақстан Республикасының конституциясына сай халықтың бейбіт жиналыс, митинг, ереуіл және шеру өткізуді тек қана мәлімдеу арқылы болуын заң жүзінде бекітіп шектеу қоюына жол бермеу біздің парызымыз. 10-ші қадам. Барлық саяси тұтқындарды босатып, саяси астары бар баптардың барлығын жойып, адам құқығының сақталуын алдыға қоюымыз қажет. Қазіргі таңда біздің халық адам құқығы ұғымын әбден ұмытып кеткен. Халық өз міндесін, өз құқығын түсінбейінше, қорғамайынша еркін халық бола алмайды. Сондықтан адам құқығын алдыға қойып, адам құқығын сақтау қағидасын заң жүзінде жүзеге асырып, және оны насихаттау біздің демократизациялау қадамдарында ерекше орында. Осы қадамдарды неліктен Назарбаев билігі жасамай отырғаны сізге енді түсінікті болар. Бұл реформалар бір адамның билік етуін қамтамасыз ете алмайтын реформалар. Оған қоса бұл реформалар айналасындағы ұрылардың ұрлаған байлықтарын сақтап қалуына тікелей кедергі болатын реформалар. Сондықтан Назарбаев билігінен немесе ол өлген соң қалыптасқан жүйеден өзгерісті күту ол үлкен қате. Ұрлап тергендерінен айырылып қалмас үшін бұл жүйе ешқашан мынадай реформаларды қабылдатпайды. Осыны түсінген қоғам енді қандай саяси қадамдар мен реформалар керек екенін енді білетін болады. Бұл тек саяси реформалар. Келесі эфирде әлеуметтік-экономикалық реформаларды талқылайтын болады. Әрине, тек қана реформалар жасау 100% нәтижеге әкелмейді. Нәтиже болу үшін реформалармен қатар халық белсенділігі жоғары деңгейде болуы қажет. Қазіргідей мен саясатқа араласпаймын дейтін саяси надандық белгісіне айналған сөздерден айырылуымыз керек. Қазақстан демократиялық таңдауы жасап жатқан жұмыс халықты белсенді етіп, өзгеріс жасау принциптеріне негізделген. Бізбен бірге болыңыздар, белсенді болыңыздар. Белсенділік, бәсеке және көпшілік бірлесіп әрекет ету болмай, қазақ еркін бола алмайды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Алға Қазақстан!